Ақш үкіметі Перуде су тасқынан зардап шеккендерге көмек қолын созды. Табиғи апат басталғалы бері Құрама Штаттар мұнда 775 мың доллардан астам қаржы бөлген. Оған қоса гуманитарлық операция үшін 10 тікұшақ пен құтқарушылардың 4 тобын аттандырды. Бұл туралы Ақш мемлекеттік департаментінің ресми өкілі мәлімдеді. Айта кетейік, бүгінге дейін Перудегі тасқыннан 97 адам мерт болып, 182 мың үй қирады. Жалпы табиғаттың тосын мінезінен 813 мың адам зардап шеккен, ал синоптиктердің болжамы көңіл көншітпейді. Олардың өздері әлі кемі екі апта жауады деп отыр.